Арага бірер минуттар салып өздеріңізбен Жетісу облысының қорытынды жаңалықтарында қайта жүздесіп отырмыз. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, сурдодарманда Айгүл Жұмашқызы. Алғыс көгертет, көктетет. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың қазақстандықтарды алғыс айту күнімен құттықтады. Президент өз құттықтауында бұл мерекеде ұлтымыздың салт-санасында берік қалыптасқан достық, қайырымдылық және ынтымақ сынды мызғымас құндылықтар кеңінен дәріптелетініне тоқталыпты. Алғыс айту күні қиын-қыстау замандарда да мейірімділік пен жанашырлық таныта білген әрі бірлігін бекем еткен халқымыздың ізгі қасиеттерін жадымызда жаңғыртатынын еске салыпты. Бұрын-соңды болмаған жаһандық сын-қатерлер және еліміздегі ауқымды өзгерістер кезеңінде әрбір азаматты ел болашағы үшін жауапкершілік танытуға өзара қолдау көрсетуге шақырды. Құрметті отандастар, адал еңбегі жасампаздығы мен отаншылдығы үшін барша халқымызға шынайы ризашылығымды білдірем. Біз еліміздің ауызбіршілігін сақтай білсек, кез келген қиындықты еңсереміз. Әділетті Қазақстанды құрып, елімізді одан әрі өркендете береміз деп сенем. Баршаңызға зор денсаулық, бақ-береке және толағай табыс тілеймін деп жүрек жарды лебізін жолдапты. Еске салсақ, алғыс айту күні ел күнтізбесіне 2016 жылдың 14 қаңтарында енді. Биыл 8-ші мәрте аталып отыр. Отаншылдықтың елге жерге деген махаббаттың өзара сыйластық пен құрметтің мерекесі. Бүгін қазақстандықтар алғыс айту мерекесін атап өтті. Құрметіне Талдықорғанда алғыс айту парызым атты облыстық форум өтті. Жиналғандар үрдістер республикалық конференцияға қатысты. Қазақстан халық ассамблеясы мүшелері қазақ халқына мың алғыс монументіне гүл шоқтарын қойды. Алғыс айту күні тағылымды мереке. Тарихы 2016 жылдан бастау алады. Тәуелсіз Қазақстандағы береке бірліктің тірегі іспетті Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күніне орай 1 наурызға бекітілгентін. Уақыт өте қоғамдық институт міндеті де мереке мәні де жаңаша сипат алды. Десе де елдегі маңызды мереке дәл осы құрылым өкілдерінің басқосуымен басталды. Астанадағы бейнеконференцияны Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Марат Әзілханов ашып, барша отандастарды мерекемен құттықтады. Артынша жиынға қатысушы өзге ұлттар қиын қыстау кезеңдерде пана болған қазақ ұлтына алғыстарын жаудырды. Олар қазақ елі мен жеріне жүрек жарды тілектерін ағытты. Олар балаларды тәрбиелеуге көмектесті. Анам 11 жаста, ал әкем оларды қуып жібергенде 13 жаста болды. Бізде арғашан бейбітшілік болғанына, ешқашан мәселе болмағанына өте ризамын. Сүйікті жерім менің Қазақстаным. Мен осында білім алдым, осында тудым, туыстарым осында. Деді бабушке рассказывали, как тяжело было. Аталар, әжелер қатал уақытта вагондардан қалай алып келгендерін, Қазақстанға келгендерін, бұл қасиетті жер екенін айтты. Ағайынды қазақтар оларды қалай паналатты, соңғы нанмен бөлісті. Бұл жерде бейбітшілік пен келісім тату тәтті өмір сүріп жатқанымызға ризамыз. Бүгінде 1 наурыз ел бойынша ыстық ықылас күні, береке бастауы бірлікте. Бастысы көп ұлтты еліміздің ішкі тұрақтылығын нығайтып, ұлтаралық ынтымақтастықты арттыруға тер төгіп жүргендерге тіпті құрмет айрықша. Қазақстандықтар ел мен жер дамуына айрықша үлес қосып жүрген тұлғаларға, қарапайым еңбек адамдарына да өзара алғыс айтады. Бейбіт күннің батырлары да назарда. Бір тобын бүгін Жетісу облысы әкімінің орынбасары Рустам Али құттықтап алғыс хаттар табыс етті. Ел бірлігі еңсерілмес қиындық жоқ. Халқымыздың бірлігі туралы ерекше толғаныспен айтатындардың бірі Гауһар Қыдырбаева. Бірнеше жыл бұрын оның отбасы қиын сынаққа тап болды. Олардың кіші ұлы Нұртасқа екінші типті жұлын бұлшықет атрофиясы диагнозы қойылды. Бала үнемі ауырсынумен өмір сүрді. Жүре де еңбектей де алмады. Емдеу үшін 1 миллиард теңге қажет болды. Бұл қарапайым отбасы үшін үлкен қаражат еді. Алайда Қазақстан тұрғындары қажетті соманы жинап, балаға толыққанды өмір сүруге мүмкіндік берді. Осы алғыс айту күнін пайдалана отырып, осы барлық бірінші Талдықорған қаласы жерлестерімізге, қонақтарымызға, барлық Қазақстан халқына, жаңағы шетелде жүрген біздің азаматтарымызға, баршасына көп-көп рахмет, үлкен алғысымды білдіремін ақ жүрегіммен. Бізге Нұртастың жазылуына үлкен үлес қосқандарыңыз үшін тек қана ризашылығымызды білдіреміз. Әрбір отбасына бақ береке, елімізге аман, жұртымыз тыныш болсын.
Дәстүр бойынша алғыс айту күніне орай Қаратал ауданында Бастөбе тауының етегінде салтанатты жиын өтті. Жиналғандар қазақ халқына мың алғыс айту монументіне гүл шоқтарын қойды. Кездесу орны кездейсоқ таңдалмаған. Дәл осы жерде өткен ғасырдың 30-шы жылдарының соңында жер аударылған Корей отбасылары өмір сүрді. Сондықтан Бастөбе тауы Корей диаспорасы үшін еске алу орнына айналды. 2019 году по инициативе общества. Мында 2019 жылы мемориал орнатылды. Болашақта бұл жерде саябақ салу жоспарда бар. Қала тұрғындары мен қонақтары сондай-ақ шетелден келген туристер осы жерге келіп демалатын болады. Бүгінде еліміздің барлық этностары Қазақстанның өркендеуіне үлес қосуда. Алғыс айту күніне орай Қаратал ауданының басшылығы күн сайын өз өмірінде батырлық танытып жүрген 10 тұрғынды марапаттады. Олардың арасында еңбек сіңірген дәрігерлер, көпбалалы аналар мен әскери қызметкерлер бар. Ел қорғаны деген медаль алып отырмыз, грамота алып отырмыз. Бәріне мың алғыс, рахмет. Ерлік деп санаймын, әр ер азаматтың өз міндеті деп ойлаймын, көмектесіп, барынан қолынан келгенше көмектесу. Қазіргі таңда еліміздің болашағын ойлап, халқымыздың тыныштығы үшін қызмет етіп жүрген батырлар жетерлік. 1 наурыз бұл адамдарға алғыс айтудың керемет мүмкіндігі. Алғыс айту өзара ыстық ықылас, ол адамдарды жақындастырады. Адамға алғыс айта білу де асыл қасиет, имандылықтың белгісі. Мадина Мұратбекқызы, Надежда Белова, Жайық Құрманбай, Жетісу телеарнасы. Хабарды жалғастырамыз. Жетісу облысы 2022 жылда табысты аяқтады. Республика бойынша агроөнеркәсіптік аймақта алдыңғы төрттікте. Бұл жетістіктерде ескерткіштердің де үлесі бар. Бүгін Жетісу облысының әкімі аудан жұртшылығын көктемнің алғашқы күнімен құттықтады. Алғысын айтты. Жақсы жаңалықтарға қуанды. Мәселен, ауданда 120 пәтерлі қос үй салынып жатыр. Алғашқысы наурызда ел игілігіне өтеді. Сондай-ақ ортақ мақсат мүдде проблемаларды талқылады. Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев алдымен аудан тұрғындарын жеке қабылдады. Олардың көтерген мәселелері арық жүйелерін күрделі жөндеуден өткізу, электрмен жабдықтау проблемаларын жоюға көмек көрсетуді сұрап келгендер. Бірқатары арт спорт бағдарламасы аясында қосымша үйірмелерді қаржыландыруға қол ұшын беруді өтінді. Бақтыбай ауылдық мешітін газ жүйесіне қосуды сұрағандар да болды. Облыс басшысы барлығын асықпай тыңдады, талқылап шешімін айтты. Әкім қабылдауында болғандардың бірі Әсел Намаз Иманова. Ол бірінші топтағы мүгедек әпкесінің үйін орталықтанған су жүйесімен қамтамасыз етуді сұрап келіпті. Бұл сіздің үйіңіз, сіздің атыңызда ма әпкеңіздің атында? Әпкесінің атында. Инвалид бірінші группа отбасы, ол кісі емейді, бірақ көмек сұрап. Өтініш. Бүгін өтініш беріңіз, қазір мерзімі тұрып әпкеңіздің атынан қосып берейік. Жақсы. Бұдан кейін облыс әкімі аудандық мәдениет үйінде жергілікті тұрғындармен кеңейтілген кездесу өткізді. Өңір жұртшылығы Бейбіт Исабаевты жайдарлы көңіл-күймен қарсы алды. Оның да өзіндік себебі бар. Былтыр қараша айында Бейбіт Өксікбайұлы ескерткіштермен жолыққан сәтте 8 мәселе көтерілген болатын. Оның алтауы толық шешілген. Қалған екеуі бойынша жұмыстар атқарылу үстінде. Атап айтсақ, Алматы-Өскемен тас жолы бойынан Қапал ауылына баратын 26 шақырым жолға орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін мердігер мекемемен келісімшарт жасалды. Бет ауылындағы Балпы көшесіне жөндеу жұмыстарын жүргізу бойынша жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп, ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 98,5 миллион теңге бөлінді. Қарабұлақ ауылындағы Санжар сауда үйіне ешкі өлмес ауылына дейінгі ұзындығы 5,5 шақырым жолға орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін техникалық құжаттама дайындалды. Көкжазық, Жалғызағаш және Қоңыр ауылдарының тұрғындары жаңадан мәдениет үйін салып беру жөнінде мәселе көтерген болатын. Естеріңізде болса, ана жерде маған бір екі қарындасымыз сұрақ қойған. Ағымдағы жылы Қоңыр ауылына пилотты жоба ретінде блокты модульді мәдениет үйі орнатылады. Бюджеттен 158 миллион теңге бөлінді. Қазір конкурстық рәсімдер жүруде. Ақтасты жаңалық ауылдарының ауыз су жүйелеріне жөндеу жүргізу мәселелері өткен жолғы кездесу кезінде көтерілген болатын. Ақтаста ауылындағы су құбырларын қайта жаңғырту және салу үшін жобалық сметалық құжаттама мемлекеттік сараптамадан өтуде. Жаңалық ауылы бойынша бүгінгі күні жерасты суларын зерттеуге конкурс жарияланды. Бұйыртса, бұл сұрақты да біз шешетін боламыз. Жиында аудан тұрғындары өздерін мазалаған сұрақтарын еш бүкпөстен ашық айтты. Сонымен қатар Ақын Сара, Шымыр, Алдабергенов, Бақтыбай, Қайнарлы ауылдарының тұрғындары көтерген мәселе газ, ауыз су, жол болды. Тіпті Ақын Сара елді мекенінде 2000 халық тұрса да мәдениет үйі жоқ. Биылғы жылға вроде біздің ауылға нелер планировать етілген дом культура
Dumdura bilga planda yok deyip geliyor. Şulga da yok bizde planda. Ауылда вообще адам халықтың жиналатын орталық жоқ. 500 адам, 400 адам тұрып халық азайып бара жатса мен түсінер едім. 2000 халқы бар, мәдениет үйінсіз 15-20 жыл тұру болмайды. Бұл үлкен үлкен елді мекен ғой. Сондықтан биылғы пайыздық ақша бөлінсін. Жомарт Амангелдіұлы. Пайызға пайыздық ақша бөліңдер, пайызын жасаңдар, келесі жылдың бюджетіне қарастырайық. Әр ауыл бойынша нақты жағдай талданды. Газдандыру үрдісі жоспарлы. 2025 жылы аудан көгілдір отымен толықтай қамтылуы тиіс. Көтерілген мәселелердің бірі жайылымдық жерлердің жетіспеуі. Ауылдардың маңы ірі шаруа қожалықтарының құзырына өтіп кеткендіктен төрт түлігімізді қайда жайырамызды білмей далмыз деп шағымданды Шымырлыға ғайын. Облыс әкімі қарапайым шаруалардың жанайқайына жанашырлықпен құлақ салды. Малымызды айдап шығамыз, егістікке барамыз. Нелер қолайды бізді. Çavuk boğandan giyin, çavuk boğandan giyin de bu küzdüğün günü çavuğun zamanında batırdı. Ne yap, kriz besinde batırdı da. Hilçenge'ye varsa dedi, benim sopsin yerim bitti o. Bağı bulmayı dedi, kezdir batırdı. Yer. Yer soğuk, mesela çeşit vermiş. Al, jayatın yer, eğer de mülde kalmasa, ауылдың маңында. Onda егістік жерлердің ішінен mal jayatını kılıp bölümüz, ne isteyemiz? Selevoy nazına çeyini özgürtemiz. Бұл мәселе облыстың әрбір ауданда өзекті. Өткен жылы Ескелді ауданы бойынша 55 мың гектарға жоқ пайдаланылмайтын жер анықталды. Олардың тек 4 мыңы ғана мемлекет меншігіне қайтарылды. Биылғы жылы 27 мың гектар жер қайтарылуы жоспарланған, алайда қаңтар айының басынан бастап мемлекет меншігіне тым аз жер өткен. Осы күнге дейін ауданда жер активтері жүйеленбеген. Үлкен ауыл шаруашылық учаскелері жерді мақсатына сай пайдаланбайтын жеке фирмалардың қатарына кіреді. Осы мәселелердің барлығы Бейбіт Исабаев Ескелді ауданының әкімі Елдос Ахметовқа ерекше бақылауда ұстауды тапсырды. 42 мың гектардың 192 гектарын ғана қайтарғансыздар. Өткен жыл бірақ қана конкурс өткен жерді қайтару бойынша. Міне, сіздердің жұмыстарыңыздың показателі көрсеткіші осында. Ана кісілердің айтқан сөзінің жаны бар. Әптен ашынғандықтан осында келіп отыр. Қанша уақыт сізге Елдос мырза керек осы шаруаны шешуге ауданыңызда? Естідіңіздер ғой? 3 ай. Аллах қаласа, осенью мы еще раз с вами увидимся. По земельному вопросу, именно вокруг села Шымыр, мы вернемся к этому вопросу. Сонда, ана кісілердің айтқан шаруасы шешілді ма, шешілді ма, сіз маған жауап бересіз. Үш ай деді ғой. Үш ай күтеміз. Ескелді ауданының түкпір-түкпірінен келген азаматтар әкімге 20-ға жуық түрлі сұрақтар қойды. Ақынсара ауылында жолдарды қайта жаңғырту, Қайнарлы ауылының көпірін жөндеу, көп пәтерлі үйдің кіреберісін қалпына келтіруге көмек көрсету сөз болды. Бейбіт Исабаев жергілікті билікке халықпен тығыз жұмыс істеуді және өзекті мәселелерді жедел шешуді тапсырды. Бейбіт Өксікбайұлы Бақтыбай ауылының тоқ есептегіш құралдарына байланысты айтқан проблемаларға да үлкен мән берді. Осыған байланысты облыстық монополияға қарсы департаментке және жауапты ведомство жетекшілеріне мұқият тексеруді тапсырды. Степ тұрған шелшікті ауыстырады, бағалары өте қымбат. Ауысу 2-ақ провод қой. Щитогы тұр, 2-ақ провод ауыстыру 7000 теңге, сонген 10 метр, 15 метр, 30 метр қанша екен білмеймін. Сеп проводтардың үйге кіргізетін ауыстыратын 11000 теңге. Это недопустимо. Бір счетчикті ауыстыруға, я не знаю, қандай тарифтеріңіз бар, бір счетчиктің құны 30000 теңге деген это очень много. Барлық мәселелер бойынша аудан әкіміне және бірқатар жергілікті мекеме басшыларына нақты тапсырмалар берілді. Аталған проблемаларды шешу облыс басшысының жеке бақылауында болады. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Сонымен қатар бүгін халықаралық азаматтық қорғаныс мереке күні де аталып өтті. Талдықорғанда төтенше жағдайлар департаменті жер сілкінісі бойынша ауқымды оқу-жаттығуын өткізді. Шараға Қазақтелеком акционерлік қоғамы байланыс орталығының қызметкерлері де қатысты. Оқу-жаттығудың мақсаты айтып келмейтін зілзалал бола қалған жағдайда азаматтардың дайындығын арттыру. Сондай-ақ еліміздің барлық аймақтарында жаттығуға арналған ескерту дабылы қағылды. Бүгін Талдықорғанда сағат 10:00-де дабыл қағылды. 7 балдық жел сілкінісі. Бұл төтенше жағдайлар департаментінің құтқару жасағының оқу-жаттығу кезінде болып жатқан сценарий. Шараға 6 техника жұмылдырып, 20-ға жуық құтқару қызметкері қатысып жатыр.
дәл қазір ғимарат ішіндегі адамдарды қауіпсіз жерге көшіру жаттығуы болып жатыр. Құдай бетін аулат қылсын. Оқу жаттығу жоспарына сәйкес Талдықорған қаласында 7 балдық жер сілкінісі салдарынан Қазақ Телеком акционерлік қоғамының ғимараты ішінара жойылуға ұшырады. Бірнеше адам үйінде астында және ғимараттың жоғарғы қабаттағы қылтимада қалып қояды. Алайда құтқарушылар міндеттерін жылдам әрі сәтті орындап шықты. Негізінде төтенше жағдайлар қаупі төнген кезде, төтенше жағдайлар болған кезде адамдармен адамның өміріне қауіп болады, қауіп тиеді. Одан кейін олардың материалдық жағдайына кесірі тиеді. Сондықтан да бізде азаматтық қорғаныс қызметтері әрқашанда дайын болуына талап етілуде. Сондықтан азаматтық Қазақ Телеком акционерлік қоғамы байланыс қызметі болып табылады. Бұл біздің облыс әкімінің шешімімен бекітілген. Сондықтан осы біздің байланыс қызметі бүгінгі өзінің дайын деңгейін бізге көрсетуде. Қызметкерлері іс қимылдарына және күш құралдары бәрі дайын. Құтқарушылар шамамен 40-қа жуық адамды ғимараттан алып шықты. Жоғарыда аталған байланыс орталығының қызметкерлері апатқа дайын екендерін көрсетті. Әрқайсында алғашқыда қолданатын дабыл жолдорбасы бар. Біріншіден біздің құжаттарымыз, отбасымызда қанша мүше бар, сөткердің құжаты, үйіміздің документі, құжаттары, үйшіміздің және де ең қажетті құралдар бірінші деміне аптечка қолданамыз, суларымыз керек қандай да бір жағдай болған кезде алдын ала өзімізді білдіру үшін қажетті құжаттар, қажетті құралдарымыз, барлық құралдар, барлық құралдарды өзімізбен бірге аламыз. Сон ауыз тиетін киімдеріміз және құрғақ өзімізге қажетті тағамдарымызды да өзімізбен бірге үнемі дайындықта осы сөмкемізде өзімізбен бірге дайындап қоямыз алдын ала. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері әрбір адамның апат кезінде қолданатын жол дорбасы болу керек дейді. Ол бірінші кезекте қауіпсіздік үшін. Апат орнай қалған жағдайда өміріңізді сақтап қалуға сеп. Сондай ақ жаттығу соңында жедел жәрдем қызметкерлері құтқарылған адамдарға алғашқы көмек қалай жасалу керектігін көрсетті. Тіпті тәжірибе жүзінде егжей-тегжей түсіндіріп берді. Нұржан Қасаболат, Абзал Нүсіпов, Жетісу арнасы. Қызметтері қауіпті әрі сауапты. Қанша алғыс айтса да аздық етпес мамандық иелері бар. Бұл қатарда от пен судың ортасында ақ боран мен сары аязда жүріп адамдар өмірін арашалайтын құтқарушылар да бар. Өткен жылы отандық құтқарушылар 11 мыңнан аса өрт ошағын өшіріпті. Сан адамды қызыл жалын ортасынан алып шықты. Оларға елдің алғысы зор. Представляете, вот этот вот угол, да, комнаты, вот этот потолок, он весь свалился. И оттуда начало пламя прямо. И здесь все потрескалось, вот это все уже начали падать, вот эти все горящие фрагменты. Гүлмира Қоқымбаева басынан өткен қайғылы оқиғаны 2 ай өтсе де ұмыта алмайды. Ол ғарышкер шағын ауданындағы көп қабатты үйлерінің бірінде тұрады. 7 қаңтар күні үйдің шатырында электр сымы балқып, арты өртке ұласқан. Тілсіз жау 3 қабатты шарпыған. Төбеден келген жалынды байқаған үйелері электр қуатын өшіріп, 101-ге қоңырау шалады. Мекенжайымызды не болып жатқанын айттым. Содан кейін бізге ол кісілер айтты, шығыңыздар тездетіп далаға деп. Содан біз далаға шығып кеттік. Далаға шығып үлгердік. 3 минуттың арасында жаңағы өрт сөндірушілер келіп, 3 машинасымен біздің үйіміздің өртін сөндірді. Рахмет айтқым келеді. Осы алғыс күннің қарсаңында біздің өрт сөндірушілерге шын жүректен рахметімізді айтқымыз келеді, алғысымызды білдіргіміз келеді. Өте жақсы жұмыс ұйымдастырылған. Қоңырау түскен мекенжайға нөмір 1 өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері келген. Олардың жылдам әрекеттерінің арқасында үйдегі біраз дүниемілік аман қалған. Бастысы зардап шеккендер жоқ. Жалпы бұл бөлімде 44 маман жұмыс істейді. Сол күні кезекшілікке жауапты Жан Орысбай еді. Оның жұмысқа тұрғанына небәрі 6 ай ғана болған еді. Көкшетаудағы Мәлік Ғабдуллин атындағы академиясының түлегі. Оқиға орнына тез жетіп, ширақ қимылдап өрт ошағын өшіреді. Бұл мамандықты таңдаған себебім адамдарды өрттен құтқарып, өрттен ғана емес, және басқа да төтенше жағдайлардан құтқарып, және де қоғамға пайдалы келіп, қоғамның жаңағыдай мүлік және де басқа заттарын аман алып қалу сондай жұмысты өзім бала кезден армандаған болатын. Жалпы күніне өрт саны
арқалай тіркеледі. Бірде өрт саны мүлде болмауы мүмкін, бірде қаптап кетеді. Жаңағы 8-7 выездар болады. Ол өрттің көбісі жаңа жеке тұрғын үйлерде туындалады. Адамдар, тұрғындар өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамайды. Өкінішке қарай от пен ыстан жапа шеккендер көп. Мәселен, жыл басынан бері 101-112 нөміріне 111 қоңырау түсіпті. Жан секілді қарапайым құтқарушылардың уақытлы көмегінің арқасында адамдар аман қалып жатады. Олардың да дәрменсіз кездері болады. Жоғарыда айтылған оқыс оқиғаларда екі адам өрттен, бір адам улы газдан қаза тауыпты. Сондықтан өз бастарын тәуекелге тігіп, от пен судың ортасына түсіп, адамдар өміріне араша түсетін мамандық иелеріне көптің алғысы зор. Нұржан Қасаболатов, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы. Наурыз қуантар, құтайтар, тыңайтар ай. Бұл айда мереке күндерін қосалғанда аптасына 5 күн жұмыс істейтіндер қазақстандықтар 12 ал аптасына 6 күн жұмыс істейтіндер 8 күн демалады. Сияқылар және бар. Наурыз айында екі мемлекеттік мереке бар. Қазақстан Республикасындағы мерекелер туралы заңға сәйкес бұл күндер демалыс саналады. Оның бірі 8-ші наурызда аталып өтілетін әйелдердің халықаралық күні. Бұл сәрсенбіге келіп тұр. Ал екіншісі мемлекеттік наурыз мейрамы. Мерекені қазақстандықтар 3 күн, яғни 21-і, 22-сі, 23-ші күндер тойлайды. Биыл наурыз мейрамдары сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі күндерге тұспа-тұс келеді. Әдетте мұндай жағдайда Қазақстан Республикасының Еңбек кодексінің 85-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес мереке күндері кезінде жұмыс уақытын тиімді пайдалану мақсатында үкімет демалыс күндерін басқа жұмыс күндеріне ауыстыратын. Бірақ бұл жол үкіметтің тиісті қаулысы жарияланған жоқ. Оған 19-шы наурызда өтетін кезектен тыс мәжіліс пен жергілікті мәслихаттар депутаттарының сайлауы себеп болуы мүмкін. Солайша 18-19 наурыз сенбі, жексенбі демалыс күндері. Ал 20-шы наурыз жұмыс күні. Одан әрі 21-і мен 23-ші наурыз аралығы мемлекеттік мейрам болып есептеледі. Бүгінге келтікін ақпараттар легі осы. Назыры қойып, тыңдағандарыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.